Алла субханаһу ва тағала Құран Кәрімде бізге былай дейді: وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا. Жетімдердің мал-мүліктерін беріңдер. Жаманды жақсымен алмастырмаңдар. Қараңызда, олардың мал-мүліктерін өз мал-мүліктеріңе қосып жемеңдер, өйткені ол үлкен күнә дейді. Қарап отырсақ, құрметті ағайын, әрине біздерде адам қайтыс болса, кейде Құдай сақтасын бауырың қайтыс болады, немесе әпкең, қарындасың, кейде туысқандары, жақын туысқандар алады да, бұны мен өзім аламын, қамқорлығым аламын деп мен бәрі деп айтқан жоқпын. Кейде біз де осы елдің арасындағы елдің азаматымыз, осы елдің азаматымыз, кейде біздің де ағайын туысқандар бар, таныстар бар, білістер бар, түрлі сөздер естиміз да, естіп қаласың, қамқорын алғанымен оған қарамайды да, оған бөлінетін ақшаны алып жейді. Немесе сондай бір жағдайлар қалай, құрметті ағайын? Бұл жерде қысқаша айтқым келіп тұрған мәселе, Алла тағаланың сөзі бұл жерде дейді: жетімдердің мал мүлкін өздеріне беріңдер. Қараңызшы, жетімнің хақсын, немесе жетім бағып өмір сүремін деу өте қиын дүние, құрметті ағайын. Егер де хақсы кіріп кететін болса, қараңызшы, уәлә тәтәбәддәлүл хабиса бит-тайиб, жақсылықты жамандықпен айырбастамаңдар деп отыр. Ол деген дүние, олардың хақсы бізге жақсылық болып келмейді. Олардың хақсы, құрметті ағайын, Құдай сақтасын, біздің мынау тамағымызды немесе ішіп жеп жатқан асымызды неғылуы мүмкін, арамды бап деген, құрметті ағайын. Сол үшін әрқашанда не, жетімнің хақсын беру керек. Кейде адам білмеймін, жоқ, адам есептесең барлығына сені білуіңе болады. Және айтады да, олардың малын өздерінің малдарын араластырып неғымаңдар, жемеңдер деп жатыр. Былай айтқан уақытта жетімнің дүниесін, жетімнің малын адам әрқашанда не істеу керек екен, әрқашанда одан сақтанып барынша өзіне беру керек, құрметті ағайын. Мынау бір қысқаша айтатын мәселе осы жерде, мынау әрбір азаматтың анасының құрсағында кезі, ұл болсын қыз болсын, жазылып қойған несібесі бар, біліңіздер. Адам баласы тек қана сол несібін араннан тауып жейді, немесе адалдан тауып жейді. Бірақ біліңіз, сізге келетін дүние сізге келуі сөзсіз, одан ешқандай күмән жоқ. Бірақ та адам баласы оны табу мәселесінде кейде арамдыққа барып қоюы мүмкін да, кейде қысқа ойлап қоюы мүмкін, кейде жаңағыдай бір шайтанның азырына берілуі әбден мүмкін да, кейде нәпсісіне беріліп кетуі мүмкін да. Бірақ біліңіздер, сізге Құдай бай болып жазған ба тағдырыңызға, сіз арамдық қылмасаңыз да, сіз біреудің хақсын жемесеңіз де, сіз біреуге зұлымдық етпесеңіз де, сол дүние сізге келелі сөзсіз, өйткені ол сіздікі. Қазақ айтады ғой, бұйырған кетпес, қуған жетпес. Өте әдемі сөз да. Сен қанша қуғанмен, арам жинағанмен, ертең Құдай сақтасын, өлім бәрімізде бар дүние ғой, күтіп тұрған дүние ғой. Өліп кететін болсаң, соны жасаған зорлық зомбылығың, қылмысың, біреудің дүниесін алып тартып алып жеуің, барлығының жауабын сен алып кетесің. Ана қабірге қояды, бірақ ол жерде сен жауап бересің оған. А қалғандар не істейді? Қалған мал мүлкіңді алып жеп рахатын көреді, бірақ сен қиналасың ғой. Бірақ сол дүние саған жақсы жолмен келетін еді, бірақ сен оны таңдамауың мүмкін да. Сол үшін, құрметті ағайын, біліңіздер, ешқашан да біреудің хақсын жеуге, бұл жетім болсын, жетім болмасын, біз не бармайды. Өйткені ол дүние бізге қазір келмеуі мүмкін. Дәл қазір сізге біреудің хақсын жеу мүмкіндігі болып тұр ма, жемеңіз бе, бірақ сізге басқа жолмен, адал жолмен келеді да, бірақ берекелі болып келеді, құрметті ағайын. Сол үшін бір қысқаша мәселе, сізге келетін несібен ешкім тартып ала алмайды, құрметті ағайын, соны біліңіздер. Ешкім. Тарихқа қарасаңыздар, не бір адамдар бар да, мысалы біздің бейбарыс атамыз, Алла разы болсын, былай қарасақ Мысыр еліне қалай барды, бәріміз білеміз. Бірақ та не болды соңында? Бүкіл мәмлүктердің патшасы болды, ислам әлемінің патшасы болды. Бұл тағдыр ешкім білмейді. Бұл тағдыр, енді тарихы оқысаңыздар, тарихта бұндай деректер немесе бұндай дәлелдер өте көп. Сол үшін, құрметті ағайын, ешқашан да біреудің хақысына қол ұрудан сақтанайық, иншаллах.